Ал шаруашылығы саласындағы ұсақ шаруа қожалықтарына жаңа технологиямен жұмыс істейтін іргелі компаниялардың төңірегінде топтасу тиімді болады. Бұл туралы Ақтөбеде ал шаруашылығы тауар өндірушілермен кездескен вице-премьер Өмірзақ Шөкеев айтты. Агрокластерлік жүйе қалыптастыру тақырыбына арналған семинарға еліміздің барлық облыс әкімдерінің орынбасарлары қатысты. Ақтөбе облысындағы ең ірі ет өңдеу кешенінің төңірегінде 300-ден астам ұсақ шаруашылық топтасқан. Осындай топтасудан екі жақтың да ұтары көп. Мысалы, ұсақ шаруалар етті қайда өткіземіз де бас қатырмайды. Кез келген уақытта кешендегі ет комбинаты қабылдап алады. Ірі қараны бордақлау мәселесі де шешілген. Одан қалды ауысқан жем шөпті де тапсыруға болады. Тапсырған кезде олар енді жүйелі түрде бізді тез қабылдап алады, тірі салмақпен өлшейді. Тірі салмақ орташа есеппен алғанда 350-400-ге 10-11 айлық бұқашықтарымыз жетіп жатыр. Өзіміздің келісілген нарықтағы бағаның жоғары есебінде ақшамызды банктегі шөтімізге тез арада аударып отырады. 2012 жылы 600 бас малмен ашылған ет компаниясында бүгінде 8000 ірі қара бар. Кәсіпорын қалдықсыз жұмыс істеп, ет өнімінің бірнеше түрін дайындайды. Қалдықсыз дейтініміз, еті сылып алынған сүйек пен малдың тұяғына дейін ұнтатылып, одан балық жемі мен ит азығы дайындалады. Мұнда тез салмақ қосатын еті мәрмәр деп аталатын ангус асыл тұқымды сиыры бордақыланады. Комбинаттағы автоматты жел сағатына 15 ірі қараны сойып, өнімін дайындап береді. Мынау дайын өнім мұздатылған сүйексіз ет. Бұл өнімді Ресейге экспортқа шығаруға дайындап қойдық. Ол жақтағы қоғамдық тамақтану орындары алады. Келесі жылы экспорт көлемін ұлғайтамыз. Премьер-министрдің орынбасары консерві цехына бас сұғып, тыныс тірлігімен танысты. Цехтің қуаттылығы бір ауысымда 48 мың консерві шығаруға жетеді. Мұнда өнім ешқандай қоспасыз таза еттен дайындалатындықтан бағасы басқа өнімдермен салыстырғанда 5-10 теңгеге қымбат. Цех басшылары Ресейдің бірнеше облысымен келісім шарт жасапты. Одан бөлек жергілікті биліктің көмегімен әскери бөлімшелерді консервімен қамтамасыз ететін болды. Етті біздер өзімізде откорм площадка бар, бізде якорный партнерлар бар, 17 тығыз жұмыс жасайтын якорный партнерымыз бар. Одан қалды әр уақытта жыл айналымы бойынша мал қабылдап, откормға қойып, соның етін өзіміз обвалка жасап, бізде қазір бізде мясной кластер деп айтуымызға болады. Вице-премьер Өмірзақ Шөкеев төрағалық еткен жиында билік өкілдері мен шаруалар ортақ міндеттерді бірлесе талқылады. Оның ішінде агрокластер құру, малды асылдандыру, ұрықтандыру, өнімді экспортқа шығару мәселелері талқыланды. Басты мақсат елбасы жолдауында айтылған міндеттерді межелеген мерзімде орындау. Ең маңыздысы мынау еңбек өнімділігін түбегейлі ұлғайту және қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің экспортын өсімін 5 жылдың ішінде 2,5 есеге ұлғайту міндетін қойды. Бұл өте жоғары міндет. Оның сыртында агроөнеркәсіпке жаңа технологиялар тарту, инвестициялар тарту, аграрлық ғылымды, білім беру жүйесін, білім тарату жүйесін толығымен қайтадан құрып, реформалау міндеті қойылып отыр. Шаруалардың талап ұсыныстарын тыңдаған вице-премьер барлық өңір шаруаларын кластер құрып, кооперативтерге бірігуге шақырды. Бастысы мемлекет тарапынан нақты қолдау болады. Жалпы ауыл шаруашылығы саласын реформалау басталғалы елімізде 86 репродуктор мен 34 ірі бордақылау алаңы салынған. Ақсәуле Баймешина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24.